Сіз кез келген жұмысты істей берем дегенсіз. Енді тәрбиеші болу емес қой. Мен түсінбедім. Сіз бұл жұмыстан намыстанып отырсыз ба? Жоқ, мен намыстанып тұрғаным жоқ. Біріншіден менің мұғалімдік білімім жоқ. Енді олай болса, шартты өзгертуге дайынмын. Екіншіден, мен өзімнің қызымды тәрбиелей алмай жүрген адаммын. Оның үстіне мына жерде тұтастай бір балалар үйі. Қалай сонда? Жарайды, онда сіздің сөзіңізді қайталайын. Спорттың өзі тәрбие деп айтқансыз, солай ма? Жоқ, енді спорт ол бөлек мәселе. Мысалы, енді мына жерде білмеймін енді. Сонымен бұл жұмыстан сіз бас тартасыз ба? Жоқ, бас тартпаймын. Бірақ ең болмаса мені дене шынықтыру пәнінің мұғалімі деп қабылдай алмайсыз ба? Біз мектеп емеспіз. Бірақ спорт секциясын ашуға мен ойланып көрейін. Бұл енді басқа әңгіме. Сонда менің міндеттеріме не кіреді? Сонымен сіз келісесіз бе? Келсем ғой, бірақ мен туралы сіздің ойыңызды өзгертуге не әсер еткен білгім келеді. Мәселе бұлай ғой. Соңғы кезде балалар арасында төбелес жиі болып кетті. Сондықтан біздің ұжымымызға бір ер адам тәрбиеші керек деп шешім қабылдадым. Өзіңіз түсінесіз ғой, біздің ұжымда әйел адамдар ғана жұмыс істейді. Енді мәселе тек осыған келіп тіреліп тұрса, шешеміз бір жолын табам деп ойлаймын. Дұрыс, бірақ әскери тәртіппен емес. Біздің балалар қаталдыққа үйренбеген. Оларды ұрып, соғып, дауыс көтеруге тыйым салынған. Бірақ енді осы күнге дейін қалай олармен тіл табысып жүрдіңіздер? Енді әрқайсымен жеке сөйлесіп, бір шешімге келетінбіз. Дұрыс. Шақырдыңыз ба, Таңсұлу Омарқызы? Иә, Әлима Айдарқызы. Жаңа әріптесіңізбен танысып қойыңыз. Болат Сәкенұлы. Әлима Айдарқызы, танысқаныма қуаныштымын. Болат. Атымен айта берсеңіз болады. Жоқ, балалардың алдында тегімен атаған дұрыс. Әлима Айдарқызы, мына кісіні қасыңызға ертіп жүріңіз. Сіздің қасыңызда жүріп, біраз тәжірибе жинасын. Ал, Болат Сәкенұлы, біздің ұйымшыл ұжымымызға қош келдіңіз. Рахмет. Жақсы. Қош келдіңіз. Табанына тас батпайды, додада топ жарам деп ас батпайды. Алтыннан алқа таққан кезінде елімнің әнұраны асқақтайды. Біздің жігіттер мықты, біздің жігіттер арыстандай қайратты, біздің жігіттер мықты. Сіздің келгеніңізге қалай қуанғанымды білсеңіз ғой. Шолпан екеуміздің әбден басымыз қатып кетіп еді. Балалардың тәртібі шынымен қиын ба? Бәрі емес, бірақ арасында қиындық тудыратындар бар. Директорларыңыз неге ер адам тәрбиеші керек деп шешті екен, а? Бұл негізі Шолпанның ойы. Сізбен болған жағдайды айтып берді. Мен Шолпанға қарыз екен болсам да. Бірақ Таңсұлу Омарқызы мұны өзім шештім деп ойлап жүр. Солай бола берсін. Әкем, бең, о менің ойыншығым. Мұрат? О менің ойыншығым ғой, айтсынашы оған. Мұрат, қане берші. Бергім келмейді, бұл маған ұнайды. Мұрат, қыз баланы сыйлау керек. Қане, бере қойшы. Жарайсың. Мұнда ойын бөлмесі. Балалар мұнда демалады, теледидар қарайды. Ал бұл кішкентайларға арналған жатын бөлме. Дәліздің соңында үлкендерге арналған жатын бөлме бар. Үлкен балалар қайда? Мына жерде тек кішкентай балалар жоқ. Олар түске дейін сабақта болады. Сол үшін де қазір мұнда тып-тыныш болып тұр. Әдетте біз ұйықтар алдында балаларды бір түйіндеп шығамыз. Мұнда Бекнар,
Сен мұнда не істеп жатырсың? Неге сабаққа бармағансың? Ауырып қалдым. Шынба, қай жерің? Тансұлу мені спорттан айырды. Сол менің жүйкеме әсер етті. Бекнар, сенің онсыз да оқу үлгерімің нашарлап барады. Не шаруың бар? Үлкендер келгенде не жатсың ау? Сүр аяғыңды. Мынау кім тағы? Шық менің бөлмемден. Бұл кісі Болат Сәкенұлы, жаңа тәрбиеші. Тәрбиеші? Күтпеген жағдай, Сүр аяғыңды. Түсірмесем не болады? Шынымен білгің келіп тұр ма не болатын? Сүр! Маған тиісуге қақым жоқ. Не? Саусағың ұшын тигізіп көр. Арыз жазам. Мен сені бір мықты шығар деп ойласам, кәдімгі тоқылдақ екенсің ғой, Оп-оңай беріле салдың. Әлем Айдар қызы, мына бала менің үйірмеме жарамайды. Жүріңіз. Палуан? Мен сізді дұрыс түсінбедім. Үшке дейін санайым. 1, 2, 3. Ол қандай үйірме? Біріншіден мен саған емеспін. Болат Сәкенұлымын. Екіншіден саған түк қатысы жоқ. Қалжыңсыз сұрап тұрмын. Мен де қалжыңдап тұрған жоқпын. Ол жерге тәртіпті және салмақты балаларды қабылдайды, сен сияқты шыдамсыздарды емес. Шахмат үйірмеңізбен бірге құрыңыз. Кім айтты саған шахмат? Мен еркін күрестен үйірім ашам. Сіз не жаттықтырушысыз ба? Алдымда тұрған еркін күрестен әлемнің вице-чемпионы. Сенбесең ғаламторды қарап шық. Фамилиям Нұртаев. Сіз оның соңыңыздан келетінін қайдан білдіңіз? Менің жаттықтырушымның тәсілі арандату. Қалай ол? Палуандарда ондай тәсіл бар. Менің ойымша, Бекнар спорт мектебіне бара алмай қалған палуан солай ма? Ал менің үйірмем оның жалғыз мүмкіндігі. Сіз не, үйірме шайын деп жатырсыз ба? Әзірге жоқ, бірақ Таңсұлу Омар қызы ойланам деп уәде берген. Вице-чемпион туралы өтірік айттыңыз. Ренжітіп тұрсыз, Әлем Айдар қызы. Тосын сыйға толы адам екенсіз, Болат Сәкенұлы. Неге менің қоңырауыма жауап бермейсің? Көңіл күйім болған жоқ. Не болды? Үйде бір жағдайлар болды ма? Ақнұр, біз мираспен айырылысып кеттік. Не себепті? Үйдегілер ғой, жасы үлкен деп қарсы болды. Түсінікті. Бір сылтау ойлап таппадың ба? Қандай сылтау? Енді, мысалы, сен былай жасасаң болады. Өзіңмен жасты бір жігітті тауып, сонымен жүресің. Сосын ата-анаңның көзінше сол жігітпен киноға барам дейсің де, ары қарай мираспен жолығасың. Сенесің бе? Менің анам әкеме кезінде солай тұрмысқа шыққан. Солай ма? Иә. Ондай жігітті қайдан табу? Қауым шешіліп қапты. Іңкәр, әне қарашы. Мына жігітті бұрын соңды көрмеппін. Жаңадан келген сияқты. Бүгін менде 5 сабақ. Сабақтан тез шықсаң мені күт, жарай ма? Үндемейтін сияқты, Өз сондай мейірімді екен, Сен жаңадан келгенсің бе?
Иә, Басқа жерге отыр, бұл біздің орын. жарайды. мә қатты айттың ғой. Үйрене берсін. Саламатсыздар ма, балалар? Отырыңдар. Бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын сыныпқа жаңадан оқушы келді. Таныстырып өтейік. Олжас Құдабаев қайда? мен Тақтаға шыға қой. Олжас бізде физика мен әдебиет пәнінен олимпиада жеңімпазы. Өзінің мектебінде үздік оқушы болған. Енді жетіспей тұрғаны. Шерлок Холмс еді. Әбді, Жарайды. Шерлок Холмстың бұл жерге қандай қатысы бар? Енді ол да жазушы болған жоқ па? Қош келдің, орныңа жайғаса бер. Осы сыныпта Шерлок Холмс туралы білетін бір адам бар ма? Ешкім білмей ма не? Ол туралы жазылған кітаптың авторы кім? Масқара балалар, масқара. ол негізі ағылшын жазушысы Артур Конан Дойл, мамандығы бойынша дәрігер. Бұл образды өзінің ұстазы Джозеф Беллдан алған. Кешіріңіз апай. Олжас, бұл керемет. Жарайды, онда былайынан істейік. Осы аптаның бір сабағын әлем әдебиетіне арнайық, ал сен, Олжас, бізге Шерлок Холмс туралы қызықты деректерді айтып бересің. Келістік қой? Керемет. Ондай болса, балалар, кітаптың 26-шы бетін ашамыз, 5-ші параграф. Қарсы емес боларсың, е? Жоқ. Мен ойымнан айнып қалдым. Мектепке барғым келіп тұр. Дұрыс істедің. Сіз маған белгілі бір себептермен ұстап қалдым деген қағаз жазып бере аласыз ба? Әйтпесе әдебиеттен беретін апай қатал. Сабаққа кіргізбейді. Бекнар, олай болмайды. Өзің үшін жауап беру үйрен. Кешіктің бе? Ақмақ болдым деп барып шыңдайды. Иә, қалай? Бәрі ойдағыдай болып жатыр ма? Жоқ. Балалар үйінен екен. Немене? Иә. Жақында ғана әжесі қайтыс болыпты. Сосын бір туысы балалар үйіне тапсырған. Одан басқа туыстары да жоқ екен. Қиын болған екен. Бірақ бұл біздің жоспарға мүлдем кедергі келтірмеу керек. Мен оларды аяймын. Неге? Керемет емес па? Ол өзі сондай сабақты жақсы оқиды. Оның үстіне ондай бала ата-анаңа бірден ұнайды. Сосын сен неге онымен сөйлесуге тартыншақтанып тұрсың? Мүмкін ол да сені ұнатпайтын шығар? Жоға, қайдағы? Ұнатпай қайда барады? Мен жай... Әне, өзі де келе жатыр. Сондай бір түрлі. Іңкәр, Мирас екеуің бақытты болам десең, қане әрекет жаса. Қойшын, жасай алмаймын. Іңкәр, алға. Бәрі жақсы болады. Сәлем. Сәлем. Не істеп жүрсің? Кітапхана қайда екен білесің ба? Әрине, әне. Кітапханаға бара жатырсың ба? Иә. Жүр онда бірге барайық. Саған кітап оқыған ұнай ма? Иә, ұнайды. Шынымды айтсам, мен кітап оқығанды қатты жақсы көремін. Қойш. Бірақ маған қарағанда сен көбірек кітап оқитын сияқтысың. Сол үшін сен маған қызықты кітаптар айт. Жарайды. Олжас, Бұл менің інім, Мәди. Іңкәр. Сабақтарың қалай? біз сыныппен экскурсияға барайын деп жатырмыз. Шамамен 3 сағаттай болады. Сосын үйге кеп тастай ма? Білмеймін, мектепке әкелетін шығар. Олжас, уайымдама. Бізде кіші сыныптағыларды үйлеріне апарып тастайды. Інің далада қалмайды. Қашан шығасыңдар? Қазір шығамыз. Мен тек саған ескертейін деп едім. Жарайды, бара ғой, абайлап жүр. Сау болыңдар. Сау бол. Інің сүйкімді екен.
өзім сияқты. қойшы. Негізі біз үйде екеуміз ғана қалғанбыз. Ал Болат Сәкенұлы, жаңа жұмысыңыз құтты болсын. Рахмет Шолпан. Тіпті менің атымды да ұмытпапсыз. Тек қана ол емес. Мен туралы Таңсұлу Омарқызын айтқаныңыз үшін көп рахмет сізге. Ай, оқасы жоқ. Оны кім айтып жүр сізге? Әлем айтып берген. Айтпақшы, мен сізге біраз кітаптар дайындап қойған едім. Қарасам, алып алғансыз ба кітапты? Таңсұлу Омарқызы берді. Тәрбиешілердің этикасы дейді. Иә. Тыныш. Қызық. Аспаздар 1 сағаттан кейін келу керек еді ғой. Біреу бар манда? Негізі ешкім болмау керек. Жабық. Ол қызметкерлерге арналған есік. Тексеріп көру керек. Ашық. Есікті жабуды ұмытып кеттім екен. Ана жақта біреу бар. Кім бол? Шық. Қанат? Сен мұнда не істеп жүрсің? Сен маған уәде беріп едің ғой. Кешіріңіз апай. Бұл осылай тамақты жиі ұрлай ма? Ұялмайсың ба? Қараш, қалай семіріп кеткенсің, а? Жетер, Болат Сәкенұлы. Несін ойайсыз? Қане, қолыңдағыңды же. Же дедім мен саған. Же! Жарайды. Қанат бол, тыныштал. Тыныштал деймін. Ана нанды орнына қойшы. Марат қызы, өзіңіз білесіз ғой, мен алайын деген жоқпын. Білем, Қанат, бәрін білем. Нанды орнына қоя қой, бері кел. Бер шыға қой. Томпақ, бұл істерсің. Әділет? Енді белгілі болды есікті қалай ашып жүргендер. Әкел қолыңдағыңды. Қане, екеуіңге кетіңдер, жылдам. Осылай жай жібере саласыз боларды? Бұл дегеніңіз таза ұрлық қой. Болат, сіз көп нәрсені білмейсіз. Қанат бізге 5 жасында келген. Кішкентай баланың жылағанын естіген көршілер полиция шақырған ғой. Сөйтсе, анасы қыдыруға кетіп, баласын мүлдем ұмытып кеткен. 2 апта бойы кішкентай бала үйде жалғыз болған. Әбден қарны ашып қорқып қалған. Осында келгенде, оның тамақ жегені әлі көз алдында тұр. Сонда ол булимияға шалдыққан ба? Білмеймін, дәрігерге қаралғысы келмейді. Соңғы кезде жиі қайталанып кетті. Мүмкін уақыт өте келе кететін шығар деген үмітім бар. Бұлар неге сабаққа бармаған сонда? Томпақ, сен қашан тоясың? Әдөк, мен аш болсам жынданып кете жаздаймын. Мен дәрігер емеспін әрине. Бірақ саған бір нәрсе істемесе болмайды. Қалайсыңдар ашқарақтар? Біз танысқан жоқпыз, солай ма? Мен сендердің жаңа тәрбиешілеріңмін. Есімім Болат Сәкенұлы. Жақсы екен, мазақ қылып бізді. Сонда сенікі дұрыс па не? Есікті бұзып ашқан сенсің. Түптеп келгенде бұл қылмыс екенін сен білесің бе? Немене, бір тілім нан үшін бе? Мен тек досыма көмектескім келді. Бұндай көмектерің түбінде түрмеге апармаса болды. Одан да сен досыңа көмектеспейсің бе? Тамағың жарсын, неге бөліп бермейсің сен оған? Тамақтың жартысына тоймаймын ғой. Бастапқы кезде 4-тен 1-ін беріп үйрен. Не андақ? Нанды жібергенше көкөніс жеп үйренбейсің бе? Ашыған нан сияқты сеп-семізсің. Тыныш. Біздің құрамада бір палуан болған. Тура сен сияқты болатын. Жаттықтырушымыз оған кесте жасап берді. Қандай кесте?
тәбетті қадағалау кестесі. Қарның ашса, бір уақытты белгіле, сол кезде тамақтан. Бір аптадан кейін үйреніп кетесің. Сол көмектесті ме? Әсер еткен сияқты. Бірақ менің үнемі қарным ашып тұрады. Тіпті қазірдің өзінде де. Мынаған бір қағаз бен қалам берші. Аш. Қазірден бастап уақыт белгіле. Рахмет сізге. Игілігіңе жарасын. Олжас, сен ана кітаптардың барлығын қай уақытта оқып үлгердің? Бұрын үйде атамның кітапханасы болған. Сонда ол кітапхана қазір қайда? Сол үйде. Мәди екеуміз мұрагер деп танымайынша, үй солардың қолында болады. Түсінікті. Жарайды онда. Шығарып салғаныңа рахмет. Міне менің үйім. Мына сенің үйің ба? 10 минутқа кешігіп келем я. Күте аласыздар ма? Жақсы, үлгере алмай жатырмын. Сау болыңыз. Апа, танысып қойыңыз, менің жаңа сыныптасым Олжас. Салтанат апай, сіз Іңкәрдің анасысыз ба? Сіздер бір-бірлеріңіз танисыздар ма не? Иә. Иә, Олжас пен Мәди әкеңнің балалар үйіндегі шәкірттері ғой. Не болып қалды? Жоқ, ештеңе. Апа, сіз бір жаққа асығып бара жатырсыз ғой деме? Негізі, иә, бірақ кейінге қалдыралам, жүріңдер үйге. Жоқ, кейінге қалдырудың қажет жоқ. Бара беріңіз. Біз Олжас екеуміз өзіміз қалып әңгіме етеміз. Жарайды ендеше, жақсы, көріскенше. Жақсы, Олжас. Сау болыңыз. Жарайды, Олжас, біз енді кездесе алмаймыз. Қалай сонда? Біз кездесеміз деп кеттік. Енді сен менің әкем жұмыс істейтін балалар үйіненсің ғой? Ал ол жерде тәртіп өте қатал. Онда тұрған не бар? Біз жай ғана доспыз ғой. Иә, дұрыс айтасың, біз жай ғана дос сыныптаспыз. Сау бол. Сау бол. Күшік, қалайсың? Ағаң қайда? Білмеймін. Мен экскурсиядан келдім. Ол маған сені алып кетсін деп айтты. Олжас саған ба? Иә. Сенбеймін. Саған тосын сый жасап қойыпты. Сені сол жерде күтіп тұр. Қандай тосын сый? Қазір айтсам қызық болмай қалам. Барасың ба? Өзің біл. Тоқта. Сенімен барам. Рахмет. Жаңадан келген балалар көрінбейді. Ағасы мен інісі. Олар сабақтан әлі келмеген шығар. Аспаздық айтайын, оларға тамақ алып қойсын. Өзі де келді. Үстем, Мәдиді көрмедің бе? Олар мектептен келген жоқ қойсын. Олжас, отыр, тамағын ішіп ал. Әлимайдар қызы, Мәдиді көрмедіңіз бе? Мәди екеуің бірге келмейсіңдер ме? Жоқ, оны бүгін экскурсия алып кеткен. Әкеп істейміз деп еді? Экскурсиясы бітпеген шығар, сен алаңдамай отырып тамағын ішіп ал. Жоқ, одан да күте тұрым. Олжас, Мәдидің мұғалімі хабарласып, Мәди жақсы жетті ме деп сұрап жатыр. Дегенмен бірінші күн ғой. Қалай жақсы жетті ме? Оны әкеп таста көріп еді ғой. Иә, мектептің алдында қалдырып кетеді ғой. Сол жерден ата-аналар алып кетеді. Онда ол мені мектепте күтіп тұр. Қазір келем, апай. Тоқта. Мен сенімен барам.
мынандай же. Жалбаймын, тойдым. Маған көмектесуің қажет. Жегілерің келмесе мен жейін. Мынау не тағы? Тәбетті қадағалау кестесі ол. Томпақ тәбетін қадағалама не? Бек, сен екі ішіп келдің. Сендерді бағана жіберді емес пе? Жұмыстар шығып қалды. Қандай жұмыстар? Кешке білесіңдер. Қалай ойлайсың, тағы да салдырып алардың? Сен қуасың ба? Өзімді тәрбиелеп отырмын. Жаңадан келген тәрбиеші үйретті емес пе? Сендер ана ақымақты тыңдап жүрсіңдер ме? Томпақ, қанша жегің келсе сонша жей. Бек, айтпа солай. Бекнар, сен сабақтан қашан келдің? Жаңа ғана. Мәди Құдабаевты көрдің бе? Олжастың інісі жаңадан келген. Көрмедім. Әдебиет пәнінің мұғалімі Мәди екеуіңнің автобусқа отырғандарыңды көріпті. Ол мені көріп пе? Бек, мектептегі жұмыстарын кішкентай балапанға қатысы жоқ па? Шаруан болмасын. Басқалардың жұмысына араласпа. Набалан көрген жоқсың ба? Қыздар, Набалан көрген жоқсыңдар ма? Қыздар, Набалан көрген жоқсыңдар ма? Жігіттер, Набалан көрген жоқсыңдар ма? Шығар мені! Шығар мені! Бұл жер қараңғы! Шығар! Мен қорқам бұл жерден! Шығар мені! Бауырым, ана жақта әлгі бала үшін бүкіл балалар үйі шулап жатыр. Тәрбиеші мен шақырмақшы. Менің қатысым қанша? Бұл не, отбасылық аурулар ма? Қайта-қайта жоғалып. Оның жоғалған туралы айтайық дегенімізді қайдан түсініп қойдың? Мен не, ақымақпын ба? Шу көтеретіндей мәселе көрмей тұрмын. Бекнар, егер сенің әлгі балаға қатысың болса, қоя салшы. Онсыз да білесің ғой, директор саған қаншама рет ескерту жасаған. Көзіме көрмей құрындарша. Шығындар мен бөлмемнен. Айтпақшы, Бек, мектепте не болған айтпадың ғой? Кешке білесіңдер. Ал қазір мұрындарыңды бұзбай тұрғанда кетіңдер тез. Шығар мені! Томпақ, тұра тұршы. Бекнар бір нәрсе жасырып тұрған сияқты. Оның өтірік айтқандағы мен түрін жақсы білем. Байқадың ба? Ол бізді көрді де бірден телефонын тыға қойды. Мен сені не айтқым келіп тұрғанын білем, бірақ Бекнардың таяқ жегім келмейді. Мен де. Мүмкін әлгі Болат қайтамыз? Содан кейін Бекнар екеуміздің басымыз жыл болсын. Одан да қоя салайық. Бекнардан барлығын күтуге болады. Оның есі ауысқан. Расында да ол телефоннан не қарап жатты? Ол көбінесе өзінің әзілдерін телефонға түсіреді де жүреді. Сол балаға бір нәрсе істеп қойған сияқты. Оның телефонын ұрлап қарап көреміз ба? Қалай? Қыздар, Набалан көрген жоқсыңдар ма? Қыздар, Набалан көрген жоқсыңдар ма? Жігіттер, Набалан көрген жоқсыңдар ма? Мәди. Олжас. Мәди бір ересек баламен бірге шығып кетті. Қалай сонда? Бізде мұнда таныс жоқ қой. Демек ол оны танитын болып тұр. Сосын айналаны дұрыстап қарап шығуымыз керек. Бала ойнап кеткен шығар. Жүр тез.
Бұлар не? Аш деді! Өлтірем дедім сендер. Ашыңдар. Ашыңдар! Галерея. Мынаның ішінен еш нәрсе таба алмайсың ба? Бұл емес. Соңғы күнді қарашы. Міне, бүгін сүрілген. Шығар мені! Ана баланың ұлағын сол екен ғой? Бұл жер қараңғы! Шығар! Мен қорқам бұл жерден! Шынында да Бекнардың дені сау емес екен. Басы істемейді. Бұл қылығы үшін жындыханаға қамауы мүмкін. Шығар мені! Бұл қай жерде? Есіңде ме мектептің жанындағы гараж? Дәл өзі. Бізге артық мәселе керек емес. Баланы тездетіп барып шығарып алайық. Томпақ, мен Бекнармен араздасқым келмейді. Мүмкін басқа жолын табармыз? Енді не істемекшісің? Қазір. Не істеп жатырсың? Тәрбиешіге жіберем. Бектің номерінен бе? Өзім мойындады деп ойласын. Әдөк, қызықсың. Олар баланың қайда қамалғанын қайдан білсін? Оны Бекнардың өзі түсіндірсін. Дайын болды. Енді ең қиыны Бектің телефонын өзіне қайтару. Расында да оңай жұмыс емес. Қалай қайтарсақ болады? Мәди! Болат аға, полиция хабарласақ қайтеді? Төтірек кешке дейін. Шығып қалар. Кешегі сендердің келгендерің сияқты. Кешегі ол басқа оқиға. Мәди менің жанымда болған. Мәди! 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 Шығар мені! Мына Мәди ол. Шығар мені! Әдейші көрейін. Бұл жер қараңғы! Осы жерлер сияқты. Шығар! Мен қорқам бұл жерден! Шығар мені! Шығар мені! Мына гараждардан іздеу керек. Мына Бекнардың нөмірі. Оған қоңырау шалу керек. Қоңырау шал. Гаражды іздей береміз. Мәди! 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 Осындасыңдар ма, топастар? Бері келіңдер. Бекнар, саған не болды? Біз саған келе жатырмыз ғой. Бұны кім істеген білмейді дейсіңдер ме? Сендер екі есек маған жабылдыңдар. Біздің еш қатысымыз жоқ. Міне, телефонымды тауып алдық. Қайдан тауып алдыңдар? Даладан. Мені ақымақ деп санайсыңдар ма? Сендер алдыңдар ғой менің телефонымды. Сені Таңсұлу Омарқызы шақырып жатыр. Не үшін? Не үшін екен ол түсіндірмейді. Тез, жүр. Сендермен кейін сөйлесең. Бекнар телефонын алмайды. Мына сол гараж ғой. Құлпы жоқ. Мәди! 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 Әдөк, Ау, Бекнарды түзету колониясына қамайды деп ойлайсың ба?
Білмеймін. Бірақ Бекнар бізге қатты ашулы. егер біз болмағанда оған қиын болатын еді. Ана балаға бірдеңе болып қалғанда ше. Бекнар оны түсінеді деп ойламаймын. Шынымен ауру сияқты. Біреуді гаражға қамау сен ойына келер ме еді? Ол Олжастан кегін алғысы келеді. Өйткені Олжас үшін спорт мектебіне бара алмай қалды емес пе? Баланың қатысы қанша? Видеоны жіберген сендер ме? Неге бірден біз? Әуелі сұрамайсың ба қандай видео деп? Сендер телефонды алып алғаннан кейін Бекнар сендерді іздеген. Шолпан апайларың айтты. Бекнардың ісіне біздің қатысымыз жоқ. Кейде ол шынымен шектен шығып кетеді. Қанат, сен кішкене арықтаған сияқтысың. Солай ма әділет? Әлде менің көзіме солай көрініп тұр ма? Жарты күннің ішінде ме? Шынында да арықтаған сияқты. Ондай жағдаймен жүргенде қанша килограмм тастағанымыз білесің бе? Жарты күн дейді ғой. Қанат, сен дұрыс келе жатырсың. Жалғастыра бер, тоқтама. Жарай ма? Шынымен бе? Иә. Жоқ, ол түзелмейді. Бір рет емес, бірінші рет қайталанып отыр. Жас өспірімдік шақ психологиясына әсер беріп жатқан шығар. Бір шара қолданбасақ болмайды. Оған соңғы рет мүмкіндік берейікші? Иә, сөйтейік. Қанша рет мүмкіндік беруге болады? Біздің мейірімділігімізді кесір басқа балдарға тиіп кетпей ме? Тіпті Бекнардың өзіне де. Түзету мекемесіне жіберу баланың болашағына балта шабумен бірдей ғой. Кімнің қандай ойы бар? Болат Сәкенұлы, сіз не айтасыз? Мен Бекнарды толықтай білмеймін, бірақ ешқандай психологиялық ауытқулар бар деп есептемеймін. Есіргендік қана бар болған. Түзете аламыз деп ойлайсыз ба? Болат Сәкенұлы, сіз өзіңіз қадағалап, жауапкершілікті мойныңызға ала аласыз ба? Енді мен сол үшін жұмыс қалған жоқсың. Онда дауыс берейік. Кім Өтешевті түзету мектебіне жібергенімізді қалайды? Түсінікті. Тамақ ішкенде телефонды қойып қой, қызым. Қазір апа бір мен. Айтқанды тыңдасамшы. Осы үйде ешқандай жеке өмір деген жоқ. Сен қандай жеке өмірді айтып тұрсың? Кеше сен мені дұрыс түсінбедің ғой деймін, қызым. Әке, енді сыныптастарыммен де сөйлесе алмаймын ба? Сыныптастарың болса жақсы. Айтпақшы. Кеше өзің алып келген Олжас іңкардың досы екен. Рас па? Иә. Ол маған ештеңе айтпады ғой. Себебі біз кездеспейміз. Бір рет бірге жүргенімді көрсеңіз, кездеседі деген сөз емес қой. Тамағыңды бітірсеңші. Қызым-ай. Маникюр,
Иә. Өзім істедім. Ұнай ма? Жаңа бас дәрігер келгелі өзгеріп жүрсің. Оянатынды шығардың. Енді маникюр. Болат. Не болды? Өзімді бір ретке келтірейінші деп едім. Ішіп болдың ба? Иә, дәмді бопты. Іңкәр, саған сұрақ қойыншы. Сен осы әкеңмен таныс болған үшін ғана сөйлескің келмей ме? Ой, Олжас, жайма қалдыршы. Кеше өзің емес па үй жағыңа дейін шығарып сал деген. Сенің кесірінен өзімнің інімді жоғалтып ала жаздадым. Неге менімен сөйлескің келе қалды кеше? Жарайды, Олжас. Мен саған бар шындықты айтам, ал одан кейін сен маған мүлдем жоламайсың. Түсінікті ме? Түсінікті. Қалай айтсам екен? Менің ата-анам қазіргі жігітімді ұнатпайды. Жігітім? Иә. Ал егерде мен оларға сен секілді оқымысты жігітім бар десем, олар қарсы болмайды. Түсінікті ме? Ғашықтар жиналып қапты ғой? Қайда ғашық? Іңкәр, сен онымен кездескің келмей ме? Оқымыстымен? Жоқ, әрине. Отырсам бола ма? Болады.